Сәлем достар, бүгін сіздермен қызықты ақпаратпен бөліскім келеді. Дәрігерлер неге ақ халат киеді? Ойланып көрдіңіз бе? Бұрынғыда дәрігерлер қара халат пен ұзын тұмсығымен қысқа ұқсап бетперде киген. Өздері көзге көрінсе қорқынышты көрінген. Ал 1860 жыл Америкадан келген дәрігер Джозеф Листер ақ халат киюге айтты. Себебі арнай киген форма жұмысқа ыңғайлы. Сол себепті дәрігерлерде ақ түсті форма киген. Көбілер дәрігерлер ақ түсті халат кимеген. Тағы да бар жасыл мен көк. Ол хирургтар киеді. Өйткені дәрігерлер операция жасағанда үстінде жарық жанып тұрады. Және ақ халат болса, ол көзге кедергі келтіреді. Сол себепті хирургтар жасыл мен көк түсті халат киеді. Ал мейірбике немесе емханадағы дәрігерлер әлі де ақ халатты киюге ұмытпаған. Міне достар, менің айдарым соңына жетті. Келесі кездескенше сау болыңыздар.